кептелісте тұрғысы келмеген автобус жүргізушісі жол жиегіне қарамай рұқсат етілмеген жерден жолды кесіп өтті. Жағдайды куәгерлер түсірген бейне жазбатан анық көруге болады. Тергеу барысында жүргізушінің жол ережесін бірінші рет бұзбағаны анықталды. Оған әкімшілік хаттама толтырылып, 30 000 теңге көлемінде айыппұл салынды. Бұл бейне жазбаны да куәгерлер түсірген. Видеодан мопедте екі бірдей адамның отырғанын көруге болады. Мұның өзі жол жүру ережесіне қайшы. Бұған қарамастан екінші жолаушы жеңіл қозғалатын көлік үстінде тік тұрып алады. Тәртіп сақшылары құқық бұзушыларға қатысты әкімшілік хаттама толтырды. Ал бұл екі қыз жолда келе жатқан көліктің терезесінен шығып алған. Бұл жағдайда айыппұл оларға емес, автокөлік жүргізушісіне салынды. Оның үстінен жолаушылар мен жүктерді тасымалдау ережелерін сақтамау бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Енді көлік жүргізушісі 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Бұл «Лада» автокөлігінің иесі алдыңғы терезесін қараңғыла балған. Дегенмен көлік жүргізушісі қара пленкамен ұзақ уақыт жүре алмады. Полицейлер жүргізушіге жабыстырылған пленканы алқызып, 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салды. Бұл Toyota жүргізушісі де көлігіне қара пленка жабыстырып алған. Ол бұл қателікті бірінші рет жасамаған көрінеді. Көлік иесі бірнеше рет терезесін қараңғылап алып, жол ережесін бұзған. Сондықтан құқық бұзушыға 5 емес 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Ол шамамен 70 000 теңгені құрайды. Түркістан облысы Төлеби ауданында небәрі 2 күннің ішінде 182 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Оның 151-і жол қозғалысы ережелерін бұзғандар. Демалыс күндері жүргізілген рейд барысында ұсақ бұзақылықтардың 9 жағдайы, абаттандыру ережелерін бұзудың 12 және мал жаю ережелерін бұзудың 2 дерегі тіркелген. Сондай-ақ полицейлер қоғамдық орында мас күйінде жүрген 6 адамды ұстады. Бұдан басқа техникалық байқаудан өтпеген 8 автокөлікті басқару кезінде телефонды пайдаланған 6, қауіпсіздік белгісін тақпаған 37, маневр жасау ережелерін бұзған 5 және мас күйінде көлік басқарған 1 жүргізуші жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар жол қозғалысы ережелерін бұзған 23 жаяу жүргіншіге әкімшілік шара көрілді. Ал айыппұл тұрағына 7 көлік орналастырылған. Полиция құқық бұзушылықтарға қарсы нөлдік төзімділік қағидаты бойынша көшелерде және басқа да қоғамдық орындарда құқықтық тәртіпті сақтау мақсатында жоспарлы профилактикалық іс-шара өткізді. Нәтижесінде тәртіп сақшылары полиция бөліміне 27 адамды, оның ішінде 12 шетелдік азаматты жеткізді. Тұрғылықты жері бойынша 29 қару иесі және профилактикалық есепте тұрған 47 адам тексерілді. Сондай-ақ пробациялық есепте тұрған адамдармен әңгімелесулер жүргізілді. Сонымен қатар қаруды сақтаудың ережелері мен талаптарын бұзған үшін бір қару иесіне әкімшілік шара көрілді. Полицейлер аудан тұрғындары мен құқық бұзушылықтарға жол бермеу бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Өз кезегінде тәртіп сақшылары азаматтарды қоғамдық тәртіпті бұзбауға және жол қозғалысы ережелерін сақтауға шақырады. Полиция дүкеннен ұялы телефондарды ұрлаған күдіктіні қолға түсірді. Тәртіп сақшыларының мәліметінше күдікті ұрлық қылмысын алдын ала жоспарлы түрде ұйымдастырған. Ол таңғы 4 шамасында дүкеннің терезесі арқылы кіріп, сатылымда тұрған 4 дана ұялы телефон мен қол сөмкені жымқырып сатып жіберген. Сайрам ауданы полиция басқармасының криминалдық полиция қызметкерлері бейнебақылау камераларының көмегімен сауда орталығында болған ұрлық қылмысын ашты. Яғни ұялы телефон мен қол сөмке ұрлаған 23 жастағы күдіктіні полиция дер кезінде анықтап қылмыстық іс қозғады. Сатылып кеткен ұялы телефондарды анықтап заңды иесіне тапсырды. Қазіргі таңда күдікті жігіт қамауда, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.